Жәнібековтер келіп отыр. Келіңіздер, түрлетіңіздер. Ал, қош келдіңіздер, жайғасыңыздар. Не кітап алып келдіңіз? Көрсетейік та, көрермендерге. Иә, міне. Қараңыздар. Шексіздік шұғыласы. Ержан Жұмабек. Қазақша. Иә, түсіндім қазақша екен. Сонсыздық шүлесі түркше. А, сіз түркше де жүрсіз ба? Оны қара айтып береміз толық. Немене дейді? Сонсыздық шүлесі. Ең оның қазақшасы шексіздік шұғыласы дейді. Түркше аудармасы. А, сіздің мінекей шығармаларыңыз түрік тіліне аударылған болып отыр, иә? Және де ағылшынша. А, let's learning to speak English дейді. Сіз ағылшынша үйретесіз. Өзіңіздің қуаныш, өзіңіздің әдістемеңіз бар. Әрине. Бәрекелді. Қандай керемет. Міне талантты жандар бір үйде. Бұл да Түркияда шығыпты. Бұл Анкарада шыққан. Анкарада. Сіздер не байланыстырады Түркиямен? Докторантурада оқимыз сонда. Екеуіңіз Стамбулда ма? Стамбулда емес, Кайсери деген қалада. Кайсерида? Ниде деген университет бар, сондамыз. Екеуіңіз, иә? Иә. Ал әкешеңіз осы жақта тұрады ма? Әкешеміз Қазақстанда. Інім Қуаныш екеуміз де Шығыс Қазақстан облысы Ұржар ауылынанбыз. Ұржар ауылының өзінен, иә? Иә, иә. Қаршадайдан атқа мініп суға жүзіп өстік. Бір қызығы, біздің үйдің қасында шамамен бір шақырымдай болады, өзен болатын. Сонда барып, сарбасшылдарды ұстап ойнайтынбыз, қамыстарды жұлып судың бетіне қойып, қайық қып жүзетінбіз. Одан кейін борпылдақ шаң ғой, көз алдыңызға елестетіңіз, екеуміз суға барып түсіп, үйге қарай кім бірінші жетеді деп жарысамыз. Сосын жарысып үйге келгенше, шаңның қалыңдығы осындай, ол кезде мал көп білесіз. Екеуміздің аяғымыз батқан кезде мына шаң мына жерден келетін шығар енді. Емсі-емсі есімде. Одан аспанға көтеріледі, біздің денеміз су. Енді көз алдыңызға елестетсіз, үйге қарай жүгіреміз. Сосын анам шығады алдымыздан күтіп болғыда. Әкем мен жұмыста ғой. Қайдан келе жатсыңдар деген. Суға түсіп келе жатырмыз. Біздің көзімізден басқа ешқай жері көрінбейді жылтырап. Топырақ батпақ қой енді үстіміз. Соны күлетінде қайтадан біз жуындыратын сондай қызықтар болатын. Қанша ағайындысыздар? Екеу ғанамыз. А, екі ұлсыздар, иә? Жатар кезде ертегілер оқып беріп, жырдан жырдастандар. Үйде сонда ертегі кітаптары болғаны болып тұр ғой. Жырдастан кітаптары болған болып тұр, иә? 3-4 оқып жүрген кезде 1500 ертегін жатқа білетін. Анамның айтуы бойынша. Сосын ойлайтынмын, кейбір ертегі. Анаңыздың ойдан құратын ертегісі ме, әлде кітаптан ертегі ме? Ойдан құратын кітаптан да оқи береді. Біткен кезде амалсыз ойдан шығарып айтады, оны мен үндемей. Ішінде Мерседестер жүретін ертегілер шығарып шығарады. Жоқ, ондай емес. Кәдімгі ұлттық бояуы бар. Жылқыға мінген батырлар, ертөстік, алпамыс сияқты сол кейіпкерлерді біздің санамызда картина қып қалыптастырып өсірді. Дастандарды да бізге жаттатқызатын. Сосын мектеп қабырғасына барғаннан кейін Шығыс Қазақстанда жиі өтеді. Абай, Шәкәрім, Мұқағали оқуларынан жаттау. Соны сол сайыстарға қатысып өстік. Қуаныш екеуміз де енді шамамен әрқайсымыз 200-200 өлеңнен білдік. Мұқағали және әлем мәдениет деген жарыстар болды. Қуаныш сол Әуезовтің 20 том кітабын жатқа біледі. Оның ішінде төртеуі Абай жолы роман эпопеясы. Оны бітірген кезде Семейде облыстық жарыс болған кезде осы ініме грант берген болатын. Бірақ ол грантты оқыған жоқ. 11 бітіргеннен кейін бірыңғай ұлттық тестінен тағы грант ұтып алып, қай грантқа барарын білмей басы қатып жүрді. Ең қиын сұрақ сол болды бізге. Иә. Ең қиын сұрақ. Иә, иә. Қай оқуға барамыз деп. Иә. Таңғалып отырмын. Бұйырғаны Құдайға шүкір дейміз, кейде ойлайтынбыз шыны керек. Мен енді өлеңге, өнерге жақынмын, Қуаныш кейіннен ғылымға кетті. Бірақ бәрібір біздің бірінші мамандығымыз қазақ тілі мен қазақ әдебиеті. Қазақша өстік, қазір басқа тілдерді сөйлесек те қазақша ойлаймыз, қазақша жеткіземіз. Сондықтан кез келген тіл үйренуші адам ең бірінші өзінің ана тілін меңгермесе басқа тілді ешқашан дұрыстап үйрене алмайды. Себебі біз тіл үйренген кезде қазақ тілінің ережелерін, морфологиясын, орфографиясын, орфоэпия, қайсысы болсын жатқа білеміз де салыстырмалы түрде үйренеміз. Мысалы көптік жалғауын алайық жай ғана. Қазақтарда мысалы ларлер, дарлер, тартер. А түріктерде ларлер ғана. Неге олай деп өзіміздің бір қызығушылығымыз туады да, одан кейін кейіннен келе басқа салаларды қамтыдық. Енді әкешім кішкентай кезде музыкаға да берді, спортқа да берді. Біздің уақытымыз болмайтын. Мен бір күлкім келетіні, мен әке шешем, әсіресе анам, біз екеумізге кітап оқымаңдаршы, айналынайындар деп жалынатын. Елдің балаларын оқыттырып,
үйрете алмайды, сендерге оқыма деп жалынамыз. Неге деп? Өйткені екеумізде бөлмеміздің жарығын жағып қойып, көзіміздің майын тауысып, танауымыздан қан аққанша отыра береді екенбіз кішкентай кезде кітап оқып. Мен мектепке барған кезде мектепке барған кезде 6-7 жас па сонда? Бұл кітапқа деген сүйіспеншілік қай кезден басталды? Біз ес тани бастағаннан басталды. Сонда бір 4-5 жастан? Балаларға арналған ертегілерді алып келетін кітапханадан. Алғаш 8-9 класс оқып жүргенде облыстық ақындар айтысынан басшылаған болатын 2 жыл қатарынан. 8-9 сынып. Одан бұрын ертегімен, өлең жаттаумен ұржар бойынша. 7-8 оқып жүргенде алғаш ақындар айтысына қатысып, содан басшылды алып, өлеңге деген қызығушылығым мүлде арта түсті. Қазір мен жаңа бекерден бекер сұрап отырған жоқ, неге түрік тілінде? Себебі... Қандай жақындық бұл? Түріктер біздің туысқандар ғой. Басқа елге қарағанда біз түрік мемлекетінде жүрген кезде сол ағайындар өте жақсы көреді қазақтарды. Ата жұрттан келді дейді. Себебі біз шамамен 1000 жылға дейін тарихымыз бірге болған. Кейіннен қалай көшкенін бәрін нәнім айтсыншы. Жақсы, ал, қуаныш. Түріктер қалай кеткенін бәрін. Бұл енді тарихта ерекше жақсы біледі. 10-шы ғасырлардың басы кезі ғой. Оғыз мемлекеті құлағаннан кейін Анатолияға жол тартады. Яғни бізде қазір Түрік академиясы жұмыс істеп жатыр, білесіздер. Ол жерде ортақ 15-ші ғасырға дейін ортақ кітабымызды жасалып жатыр. Ол енді белгілі нәрсе. Яғни тарихымыз негізі бір. Түркен таңдау себептерінде осы шығар сонда. Әрине, менің оқып жатқан мамандығым бірінші Малайзияда оқыды, Куала-Лумпурда болды. Ағылшын тілінде білім алып келді, содан кейін барып түрік тілін таңдады. Қуаныш өзі басы. Қазақ әдебиеті енді түркі тілдес халықтардың тілін зерттеу үшін шетелге шығып оқығанда дұрыс деп есептедім. Бір жағынан Оғыз тобындағы тілдер, Қыпшақ тобындағы тілдер, Қарлұқ тобындағы тілдердің барлығын түсінісіп, ол кісілермен қарым қатынас жасай аламын. Бар жоғы 20-ға жуық тіл. Негізгі өзім білетін тіл қазақ әдебиеті, екінші мамандығым ағылшын түрік және Максим Горки атындағы орыс мектебінде оқыған, орыс жанында еркін сөйлеймін. Сен орыс класын бітірдің басында? Қазақ сыныбы, бірақ орыс мектебі. Орыс мектебінде қазақ сыныбы, иә. Әкешім екі тілді өте жақсы біледі. Бала кезден қазақ тілі мен әдебиетке орыс тіліне жүйрік қып өсірді біз. Сон кейіннен кеп ағылшын түрік тілін үйренуде қатты қиналған жоқпыз. Қазір Кайсерида оқисың өзің. Кайсеридің ар жағында Ниде деген университет бар. Сонда екеумізде бір Нидеде оқу орындамыз. Нидеде оқимын, бірақ Кайсери қаласында тұрамын. Өйткені мен мама бабаларың ойлап отқан шығар, қашан ауылға қайтады бұл балалар деп. Мен Алматыға кетемін бұйырса ертең. Қуаныш қайтадан Түркияға кетіп қалды, әкешеміз көрмейді, сол қиналып жатыр оларды. Төрт рет өлім аузынан қалған қандай оқиға бұл? Қуаныш төрт рет емес, бір 10 шақты рет шығар. Бір есімізге түскен бір 5-6-ын айтып берейік өзің. Біріншісі, ол кезде мен шамамен 2 жастамын, Ержан 4 жастамын. Жоқ, сен кейінгілерін айт, ә, кейінгілерін. Оны міндет түрде айтқым келіп отыр, Ержанның қатысы бар, суға батып кетіппін. Шамамен бір 10 минуттай жатқан екем, суда көгеріп, сазарып. Ол кезде Ержан доп-домалақ, толық, балпан-балпан етіп. Ауылда өзен не? Ауылда су үшкелі жатып, домалақ кеткен ғой. Одан кейін Ержан үйге барып, енді өзі де кішкентай ғой, 4 жасында. Сон барып айтқанда енді 1 жарым жас. 1 жарым, сен үштесің. 4-ке жақындап қалған. 4-ке жақындап қалған, сен ертең қалған. Сосын үйге кіріп барып айтып жалғастырсам. Енді біз мама дейміз. Мама Қуаныш суға батып кетті деп айттым. Ол кезде емсемсемді жүгіре алмаймын. Мұхтар деген ағамыз бар, әкемнің енесі. Әрең бардым. Өз Құдай білдірді ме, ол кезде ақыл жоқ, инстинкт пе екен ойламаймыз ғой. Балалармен ойнап жүр, Қуаныш су ішемін деді, күмп етіп суға кіріп кетті. Суығында арық бар, бірақ біз кішкентейміз, бізбен жасты балалар бәрі қарап тұрды, не болады деген, көк көлегі бар. Түбіне дейін батып кетті, сосын мен үйге қарай жүгірдім, шарша кеттім. Үйді айтып отырмын, 1 шақырымда жер. Топ толық. Жүре алмаймын дұрыстап, өйткені өте толықтым да. Топ толық, қырым жоқ қой былайша айтқанда. Қуаныш екеуміз бір кезде қырыммен жат деп айта алмайды да Қуаныш маған. Сосын айтты. Содан? Сосын үйде... Екеуінің әңгіме айтқандарында қызық екен. Белгілер жерлегенде. Ары қарай сен жалғастыр. Соншалықты ортақ оқиға көптігінен ғой. Иә? Енді бір жағынан әдебиетшіміз ғой, соған қатысы бар. Әдемілеп гүлдендіріп айта алады екенсіздер әңгімені. Үйге барған кезде әкемнің інісі ағамыз Мұхтар деген. Ол кезде студент екен, біздің үйде тұрған екен. Және анамыз екі үйде болған, әкеміз жұмыста.
сөйтіп судан алып шығып құтқарықпағаны бар екен, кәдімгідей аузымыздан үрліп. Екінші ретінде үлкен жүк көлігінің астында қалып қалған Қуаныш ортасында. Шана құтқарып қалған екен, артқа жүрген кезде үлкен машина. Ана қыстың күні ғой. Дөңгелек бір орында айналып қалған, содан бір әпкеміз айғалап жылап ана жерде барса, Қуаныштың беті басы май-май күліп жатыр дейді, ана басып кетті деп ойлаған ғой. Ана кісі шошып кетті, ол ағамыз. Үшінші ретінде үстіне мотоцикл құлаған әкем складқа кіріп келген кезде қойма ғой үйде болады ғой. Мына жерде қолын қазір ұстап үлгерген. Бір саусағы қисық сынып жаншып кеткен, жүзік сыймайды. Жүзік сыймайды. Ат депті ме, ол басынан бір етті. Аяғын ат деп. Қанша байынса да. Алды істік енді ат болды. Алғаш кезінде әкем негізі жас балаға, кішкентай балаға қазақта ат сыйлаған ғой. Құлын сыйлаған жылқы. Сол қызыл жирен деді е аты. Соған міне алмаймын ғой, бойымда жетпейді. Шарбаққа мініп алып секіріп қалған кезде ар жағына домалып кетеді екен кейде. Сөйтіп өскеніміз бар еді. Жақсы, енді еске алып отырмыз, бірақ та мұның барлығы 2 жыл бұрын жолында жарылыс болды Стамбулда. Оның бәрі естіді. Телевизордан көрсетті, сол кезде Қуаныш 100 метрдей жерде. Түркиядағы өткен бұл. Қуаныш Стамбулда аудармашы болып қызмет етіп жүрген. Түрік, ағылшын, орыс тілін үшеуін бір-біріне аударып. Иә. Сосын мен хабарласып айттым, әкемді айтты, сенің жұмысың керек жоқ. Сондай керемет қызмет болды. Енді қаржы жағы енді айтса адамдар мына жақта қазақстандағы аузынан қиып танауын таңқиып жүреді кез келген кісінің. Иә. Соның бәрі қызметті ұстап қайтадан өз қаласына кетті. Сол кезде тағы бір өлім аузынан қалды. Енді Қуаныш. Бірақ атымыз Қуаныш, үнемі қуанып жүремін, атым жақсы жойылған. Қазіргі шаруаларыңа тоқталайық. Немен айналысудасыңдар? Ержан, енді ғылым саласы бойынша қатысқан жобаға. Бірінші оқулығым Let's Learn to Speak English деп аталады, яғни ағылшынша үйренейік. Мен жалпы мынадан бастағым келіп отыр, жалпы кез келген қазақ, кез келген ұлт төсемде болады, өзге тілді үйренерін алды, өзінің тілін жетік білу керек деп есептеймін. Мен бірінші мамандығым қазақ тілі мен әдебиет. Екінші бакалавр ағылшын түрік, магистратурам ағылшын түрік, докторантурам Еуразия зерттеулер, бүкіл түрік тілдес халықтардың тілі. Иә. Енді қадам-қадаммен түзу келе жатырмын деп есептеймін. Енді бұл кітап бүкіл ағылшын тілі грамматикасын қазақтың менталитетіне сай қылып, қазақ тіліне аударып шықтым. Яғни басқа тілге сүйенбей ағылшын тілін қазақ тілінде түсіндіретін оқулық. Кітап Анкарада басылды. 3 бөлімнен тұрады. Қанша дана? Бұл 1000 данамен шығарылған. Елге қазір көбісін жеткізе алмай жатырмыз. Бірінші бөлімі грамматика. Ерекшелігі біздің елде ағылшын тіліндегі бұрыс етістіктің 150-160 түрі оқытылса, менің кітабымда 280-ге тақау түрі көрсетілген. Оны мен Америкадан достарым. Сен оны керісінше қиындатып жүрген жоқсың ба? Жоқ. Енді қазір кішкене толырақ түсіндірейін. Америкадан, Англиядан алғыздым. Және екінші бір ерекшелігі мәтін мысалдардың өзі Нью-Йорк, Алекс жайлы емес, Астана, Нұрлан жайлы. Яғни мысалдардың өзінен Қазақстанға қатысты етіп беріп отырдым. Қазақтың дәстүріне, адам, жер суаттарының барлығы Қазақстанға қатысты. Енді екінші бөлімі қазақ ертегілерін ұлттық бояуын бұзбай ағылшын тілін аударып шықтым. Өйткені аударма теориясы деген мәселе бар. Оны мен көп қарадым. Өйткені реалий дейді, болымсыз сөйлемді болымдығы ауыстыру, мақал мәтелдерді қалай ауыстыру, аудару керек. Соның барлығы мен таныстым. Мысалы бір аудармаларын көріп қолым, киіз үйді тент деп аударыпты. Тент деген шатыр деген сөз. Яғни бастапқы мағынасын өзгертіп алған. Ал біз фастфудты тоқаш деп аудармаймыз ғой. Ондай нәрселер аударылмайды. Ол аударма теориясына көп мән бердім осы ертеден аударылған кезде. Үшінші бөлімі британ ағылшын тілінен бөлек Америка ағылшын тілде бізге аудай қажет екені белгілі. Америка ағылшын тілінің сөздігін ұсындым. Екінші оқулығым кітабым ағылшын тілінен бөлек түрік тілінде де еңбектерім бар. Ақын Серпер жастар сыйлығын иегері докторант ағам Ержан Жұмабектің 2012 жылы Мәдениет және ақпарат министрлігінің қолдауымен Шексіздік шұғыласы атты кітабы жарық көрген болатын. Соны мен түрік тілін аударып шықтым. Аударған өзің болып тұрсың ғой сонда ағаң кітабын. Түркия Республикасындағы мәдениетінің бұрытшылары деген қоғамдық ұйымның қолдауымен Стамбулда Езги баспасында басылып шықты. Және қазақ ақыны ретінде Ержанның
осы бір жыр жинағының тұсаукесері түрік ағайындарының қолдауымен Кайсери қаласында өтті. Бәрекелді. Тұсаукесер өтті. Енді мен қазір ана кітаптан көп үзіндіні сұрауыма болар еді, бірақ та осы мүмкін тікелей эфирге арнап дәл осы әп-сәтте бір өлең жолдарын шығаруға мүмкіндік бар шығар. Бола ма, Ержан? Болады, болады. Айтайын. Сейтші. Әлде уақыт берейік бі? Қазір өлең. Тікелей эфир жақсы, ел үшін деймін. Бір қалмай қазағын көрсін деймін. Барын баптап ел жұрттың жоғын жоқтар, бағдарлама төресі болсын деймін. Ләйлә Сұлтан қызы жүргізетін тікелей эфир жасай берсін деймін. Ой, бәрекелді, бәрекелді, керемет. Енді әке-шешелеріңмен көріспей тағы да кетіп бара жатырсыңдар, е? Мен Алматыға айтамын. Yeah, Алматыға, қуаныш. Оқуымыз бітті, диссертациялық... Жоқ, сендер оқи бересіңдер ма? Енді қашан үйленесіңдер, қашан... Анамызда сөйтіп айтады. Мен айтамын, жоқ. Мен орысар едім, орысын дұрыс қой оқыған, бәрі жақсы. Оқымаңдар істеп жалынады бізге. Yeah. Бірден қайтып бара жатқанның бір үлкен бір себебі бар. Қиындау сияқты мұндай жігіттерге қыстап о. Жұбайым қазір Түркияда, Түркияда жалғыз қалып қойды. Енді өзге елде бірден қайтсам деп үйдегі әкешілермен ақылдасып бірден қайтып бара жатырмын. Қазақ қыз, Қызылорданың қызы, аты Самал Жұмабекова, ол кісіне докторант. Жақсы екен, иә. Бес тілде еркін сөйлейді, корей, ағылшын, қытай. Қашан қайтасыңдар енді, жарайды, елге қашан? Жақында қайтамыз, докторлық диссертациямды жазып жатырмыз, өйткені әр істің басқасында жүрмесе бітпейді ғой. Сол жақта жұмыс жасап жатырмыз, бірақ елге қайту басқасы қайтпаса да біз қайтамыз енді.